Григорий Лепс, ресейлік алқашы әнші. В общем, есіңізде болса, олар жоспарлаған міне Қазақстанда Қонаев қаласында Макао деген бір казино бар сол жерде. Сол жерде сол казиноның ішінде концертін өткізейін деген жоспары болған. Енді осы концерт өтпейтін болды. Міне осылай. Ана Қонаевтың, Қонаев қаласының әкімшілігі в общем өткізбейтін болды осы концертті. Мына Лепстің концертіне себебі не деп сұрайсыз? Мен қазір сіздерге бәрін айтып беремін, білмесеңіз. Міне осы туралы. Ассалаумағалейкум, құрметті қауым, сіздермен бірге сулап бол азмас қазақша. Біріншіден, короче, бір пресс-конференция болған ана орыстарда, ана Ресейде. Сонда сол пресс-конференцияда міне Лепспен, Григорий Лепспен, ана Николай Басков деген әншілер бар ғой. Вот солар отырып, и ана сөгіс туралы сөйлескенде, өздеріңіз білесіз, ана Ресей мемлекеті Украинаға соғыспен келіп, солардың жеріне. Сол туралы сөйлескенде, сол ана Лепспен Николай Басков былай айтыпты ғой. Міне ана танкілер бар ғой, ана қазір Европа, Евросоюзда, ана Америкада сол Украинаға көмектесіп атыр, ана танкларын беріп атыр, ақшаларын беріп атыр, всякі оборонкасын бәрін етіп жөндеп. Со танкларды беріп атыр Украинаға, ана Леопард дейді, Леопард 2 дейді, сосын ана американский Абрамс. И сонда ана Басков пен Лепс айтып атыр. Каждый ана нені танкты, бір танк үшін 1 миллион рублей береміз дейді. Ана, в общем, подбить етсендер, уничтожение болса, бір танкын, Украинаның танкын, сол үшін 1 миллион рублей береміз деді. Түсім тұрсы ғой. Сонда мыналар, в общем, оны біздің халқымыз, біздің қазақ еліміз осының бәрін біліп, осының бәрін естіп, конечно же, қарсы шықты олардың ана концертына, ана Лепстің концертына қарсы шықтық конкретно. Конкретно шумгам көтерілді. Қалай еді мына? Мына жаққа Қазақстанға келіп, ақшамызды алып, сосын еще ана соғысқа сол ақшаны жіберейін деп жатыр. 1 миллион рублей ана орыстардың рублейлермен төлейін деп жатыр. Каждый ана не үшін? Сбитый танк үшін. Украинаның танкына. Түсініп тұрсыз ба? Солай. Енді міне осыдан кейін, міне өткізбейтін болғаннан кейін мына концертін, ана Лепста, соның ана концертінің директоры бар. Солар конкретно қазақ туралы сөз айтыпты осы туралы. Қазақтар русофобтар, қазақтар мына непонятно, ешқашанда Қазақстанда концертті өткізген жоқпыз, енді өткізбейміз, бұлар біздің вообще враги, анау мынау деп улап шулап жүр қазір ана Ресейде. Осы туралы. Құрметті ағайындар, қазір міне мен сіздерге құрметті ағайындар, мына Владимир Урюпин деген концертный директор ана Григорий Лепстің сөздерін оқып берем. Ресейге барып айтыпты ғой мына осы туралы. Өздеріңіз түсініп тұрсыз, оның бәрін орыс тілінде болады, енді кешіресіз, біз қазақтар орыс тілін конкретно түсінеміз. Ал давайте бастайық. Да, в последнее время Казахстан еще тот русофобский уголок. Позиция Григория Викторовича была, есть и будет неизменна. Мы поддерживаем нашу страну. Что бы ни происходило в разных странах, что бы ни говорили. Отменили и отменили. Хрен с ними. Ничего страшного, обойдемся без Казахстана. Мы как поддерживали свою страну, так и будем поддерживать. И делать то, что будет в наших силах, чтобы победа была нашей. Ничего не произошло. Просто очередное заявление, и в Казахстане с ума посходили люди. Ну ради бога, если у них так, то что теперь делать? Мы ни капельки не расстроились. Мы как поддерживали, чем могли и чем можем, наши вооруженные силы и нашу армию, так будем продолжать этим заниматься. Мы в Казахстане не работали и работать там не собираемся. Мы в недружелюбные страны не ездим. Это то же самое, что США и тому подобное.
С врагами нужно, как они с нами, так и мы с ними. Мне осылай, құрметті ағайындар. Көрдіңіз ғой, енді Қазақстанда қазақтар енді русофоб болып кетті. Русофоб болып кеттік. Тағы да айта кетейін, мне Өзбекстан мемлекеті қазақтар сияқты, мне осы Лепстің концерттерін өткізбейтін боламыз деп, солай өткізбейміз деп жоспарлап атыр. Түсініп тұрсыз ба? Мне осындай хабарды бүгін ғана бір сағат бұрын мне интернеттен таптым. Енді өзбек бауырларымызға не айтамыз? Дұрыс деп атсыз. Дұрыс деп атсыз. Ағайындар. Мне осы туралы, құрметті ағайындар, өз пікіріңізді видеоның астына жазып жіберіңіз. Англисик осы туралы. Бүгінгі бағдарлама осымен аяқталды. Сіздермен бірге болған Сулы Азмаз. Қазақша, барлықтарыңызға сау саламат. Салам алейкум. Аривидерчи.